Так, 20-дан бастап қалған. Иә, 20-ны шығарып көрейік. Давайте алдымен бірінші тест жасап алайық. Мысалы, бізде n тең 3 болған кезде қанша болатынын есептеп алайық. Потом соны салыстырамыз. Так, 1 бөлінген 1 қосу 1 бөлінген 2 болады. Қосу 1 бөлінген 6 болады. 2 де 66 шығады екен. Давайте тағы да бір тест жасап көрейік. Мысалы, n тең 5 болсын. N тең 5 болса 1 бөлінген 1 бөлінген 1, 1 бөлінген 2 қосу 1 бөлінген 6. Так, 4 қанша болады? 24 пе? Қосу 1 бөлінген 5-кі 120 болады. Где-то 2 де 71 шығу керек екен. Так, программа бізден не сұрайды? Бізден N-ді сұрайды. N бізде циклдың қанша рет орындалатынын анықтайды. Yani en kaçını hesaplıyor için biz cycle'da en ret orunda o gerek biz. Tak, bu yerde 1 plus'te biz cycle'ın içine kırgız sol için istiyemiz. Ya, S degen cinahtauş ayın malının alğaşkı mänin 1 deyip belgilep koyamız. Yani, уже cycle'a deyin S kançağa tem boladı, 1'ge tem boladı deyip sanak koyamız. Şimdi bizim cycle'ımız en ret orunda o gerek. 1 ret, 2 ret, 3 ret, 4 ret. Yani, каждый раз ol ne istiyor gerek? Buna bir бөлшекті есептеп отыру керек. То есть заодно сразу факториалды есептеу керек, потом мынау бөлу өрнегін есептеу керек. Потом факториалды есептейді, сразу өрнекті есептейді. Сондықтан біз циклды былай істейміз. While n рет орындалу керек. Демек, циклды басқаратын айнымалы қажет. Пусть бірден бастай берейік. N-ға дейін орындалу керек. Yani en ret orundalı gerek diye manada. Biz suman tabu için kalay istedik. S plus i najede bir örnek yazamız. Bizim jağdayımızda bir bölüngen kaça? En wait. Ya n de baytamayız bu jerde. Потому что n degen bizde najede soñgu mäni go. Najede biz esepteletin faktorial. Ya faktorial bolat. Faktorial degen bizde son sanga deyin köbeytu go. Demek мына жерде бір айнымалы құрылайық бір деп мысалы. И мынау формулаға дейін сол факториалды есептеп алайық. Яғни факториалдың алдыңғы мәні көбейту, иә, соңғы мәні. То есть мынандай бір идея болып тұр ғой бізде. Факториал деген сөз мысалы 3-тің факториалы кем болады? 2 көбейту 3 болып тұр. 2 Bir, iki, факториал. üç, kovidli Ya tipa 4'ün faktörü 3'ün faktörü kuvveti 4 pop tur. Sonunda palçaysa bizden o f degen to есть aldıngı mennin faktörü anıttıp sonu mende. F bize bastap men bir de bir vayk. Katya mına jerde endi 2 ret esептелип кетет. Ладно, эсептеспес. Yani bir cycle artıq jürüp atır bizde. И мына жерден істейміз, сол f-ға бөле саламыз. То есть факториалды есептейміз, потом бірді бөлеміз факториалға. Яғни біз факториалды есептеу осылай жеңілдікте саламыз. Отдельно есептеп жүрудің керек жоқ. Осылай. Біз не істеуіміз керек? Циклды аяқтауымыз керек, иә? Сол үшін i-ды өсіреміз. Цикл аяқталу үшін. Бәрін есептеп болғаннан кейін print бізде S-ті экранға шығарайық. Yani нәтижесі просто S-тен деп шығара салайық. Так, мынаны мен маркап қоя салайын. Так, жіберіп көрейік. Біз n тен 3 болған кезде 2 де 66 шығу керек тұғым. N тен 3 болған кезде 2 де 66 шықты міні. 5 болған кезде 2 де 71 шығу керек. 5 болған кезде 2 де 71 шығу керек. Иә. То есть есеп осылай шықты міне. Ну, обычно суманы табу. Иә, единственный айырмашылығы факториалды есептеп барып шығару. Сұрақ болса қойсаңыздар болады. Так, осыған ұқсас тағы бір есеп бар тұғын қажысы. Мына есеп бар, иә. 2 де 21. 21-ші есеп. Бұл да тура сондай, айырмашылығы не? Алымы бөлек. Мына жерде алымы
1 1 1 1 деп өзгермейді. Ал мына жерде алымында өзгеріп отыр. X-тің 1 дәрежесі, X-тің 2 дәрежесі, X-тің 3 дәрежесі. Сондықтан мынаны давай copy paste жасайық, айтып жазбайық. Единственный айырмашылығы мына жерде X-ті енгізу керек болады. X деген тоже кезілген мән болуы мүмкін. Тоже X-та кезілген бір мән болуы мүмкін. Тест жасап алайық. Пусть бізде X-тен қанша 2 бола қойсын жеңіл болу үшін. N-тен 3 болған кезде қанша болатынын тексеріп алайық. N-тен 3 болған кезде X-тен 2 болса. Так, 1 қосу. Бізде X қанша 2 дедік па? X-і 2 дедік. 2 бөлінген 1 қосу. 4 бөлінген 2 қосу. 3-тің дәрежесі бізде 8. Бөлінген 2-нің 3 дәрежесі 6, я? 2-нің факториалы. 6-та 30 шығады екен. Давайте. Пусть n-тен 5 бола қойсын. X-тен 2 деп ала салайық, тағы да жеңіл болу үшін. Чтоб 5 дәрежесін қолмен істеп жүрмес үшін. Қайта істеп шығайық. 2 бөлінген 1. Қосу 4 бөлінген 2. Қосу 3 дәрежесі 8 бөлінген 6. Так, 2-нің 4 дәрежесі. 16 бөлінген 24 қосу 32 бөлінген 120. Ну, ішінде қашанда қате жіберген жоқ шығар, дейсіз. 32. Так, X-ті енгіздік. Бұл жерде единственный айырмашылық не болады? Мына жерде алымы деген нәрсе. Давайте алымы деген бір нәрсе енгізіп қояйық. Себебі алымы не істеп тұр? Тоже көбейіп тұр. Отдельно алымы деп бір айнымалы құрастайық. Или а деп құрастайық, или алымы деп түсінікті ол үшін алымы деп құрастайық. Не? Алымын да жеке есептейміз. Алымы. Алымы. Көбейту x. Бір x-ға өсіп отырады. Бастапқы мәнін бірге тен, x-ға тен. И мына жерде не болады? Алымы болады. Вроде ешқандай өзгеріс болмайды басқа. Так, тексеріп көрейік. N-тен 3, X-тен 2 болған кезде. Так, N-тен 3, X-тен 2 болған кезде. 6-та 30 шықты. Е, 6-та 30 шықты. Так, N-тен 5, X-тен 2 болған кезде. 7-те 26 шықты. Е, вроде есеміз дұрыс сияқты. Сонда не өзгеріс болды? Формулада мына жері бір емес. Бөлек алымы болады. Ал алымын алдын ала есептеп аламыз. Тоже x квадратқа не істеп отырады? То есть x-қа өсіп отырады. Каждый раз, каждый цикл сайын. Сұрақ болса қойыңыздар. Сұрақ жоқ болса, шешілжей берейік. Так, келесі. Қанша ол 21, 22, 23-ке кеттік. Так, 23-те, 22-де. Так, қарады, 22 мен 23 бір-біріне ұқсас екен, нарада 23 жеңілдеу. Сосын 23-ті шығарайық, то есть 22-ні сосын барып шығарайық. Давайте тоже, N-тен 3 болған кезде не болады екен? N-тен 3 болған кезде 1, азайту 1 бөлінген 2 болады. Плюс 1 бөлінген 3 болады. 0,83 шығу керек. Так, n-тен 5 деп көрейік. N-тен 5. N-тен 5-те 1 азайту 1 бөлінген 2. Қосу 1 бөлінген 3. Азайту 1 бөлінген 4. Қосу 1 бөлінген 5. Деді 0,78 шықты. Так, бұл есепте жоғарда есепке құсайды. Давайте мен көшіре салайын. Copy paste.
Так, бізге X қажет емес. Тоже суммасын тауып отырады. Сондықтан S-ті 0-ден бастаймыз. Себебі 1 бөлінген 1 деп есептеп кетеміз. Факториал керек емес, факториал керек емес бізде. И мына жерде формуламыз бізде сонда просто мына жерде i болады. Так, алымын бізде минус 1-ге көбейте саламыз. Единственный қарандар, біріншісінде плюс болады, екіншісінде минус болу керек. Сондықтан мынаны не істеуге болады біз? Мынадан кейін өзгертуіміз керек. Яғни бір бөлінген бір болады. Мынаны өзгертпесек те болады екен. Себебі и бізде сразу. Алма бірге тең ғой. Жарайды. Бір екен ғой сразу. Я бір бөлінген бір болады. Потом мынау минус бір болып кетеді. F бізде вообще керек емес. Потом 1 минус 1 бөлінген 2 болады. Потом минус 1 бөлінген 3 болады. Иә, вроде осындай болады. Давай тексеріп көрейік. N тен 3 болған кезде 0,83 шығу керек. 0,83 шықты. Так, N тен 5 болған кезде 0,78 шығу керек. Есеп вроде дұрыс. Түсінікті ғой, иә? То есть формула мынандай. 1 бөлінген i. Яғни 1 бөлінген i. i бізде өсіп отырады каждый итерация сайын. 2, 3, 4, 5, 6, 7 деп кете береді. Ал алымы знагын өзгертіп отырады. Просто минус 1-ге көбейтеді. Так. Енді давайте 22-ге көшейік. 22-ге. 22-де азап бір күрделілік бар. Қараңдар. Күрделілік неде? Мынау факториалда. Себебі факториал мына жерде 3, 4, 5, 6, 7 деп қатарынан кетіп баратқан жоқ. Сразу 3, потом 5, яғни секіріп кетеді. 7 и осы негізден қиындық туғызады. Давайте тест жасап алайық. Пусть x тен 2 болсын. Так, бізде қанша рет орындалады? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рет орындалады. Цикл бізде 7 рет орындалады. Иә. Давайте бір рет, екі рет, үш рет деп көрейік. Яғни x-тен 2 болса 2 минус 2-нің кубы 8 бөлінген 3-тің факториалы 6 плюс 2-нің 5 дәрежесі 32 бөлінген 120. 0,93 шығады. 3 циклда, иә? 1, 2, 3 циклда. Давайте цикл жасап көрейік. Бізде цикл бірден басты жасайтын болсақ. Давайте бізде цикл 1, 2, 3 деп жасап көрейік. Циклымыз бізде 3 рет қайталайтын болсын. Пока тек 3 деп көрейік. 3 рет қайталайтын болсын. Ну, алдын ала x-ті енгізіп аламыз. X-ті алдын ала енгізіп аламыз. Так, дәрежесі де бізде не істеп отырады екен? Квадратқа өсіп отырады. Так, алымы деген тоже айнымалы құрбылайды, тура алдыңғыдай. Алымы, мысалы, бізде бірге тең дислайк. Так, циклдың ішінен істейміз, алымын бірінші өсіріп алайық. Алымы бізде
Alımı x'in kvadratı. X'in kvadratı. Ya. Birinci siklde davайте x dislike. Sonra mana jerde ikinci siklde уже x kub bo'ladi. Потом знакты өзгертіп отыру керек. Мына жер не істейміз? Минус 1-ге көбейтіп отырамыз. Так, бұны сумма деген айнымалы құрып алайық. Тоже сум тең 0-ге дислайк. Себебі бізде уже алымы x болып тұр. Сум тең болады. Сум плюс формула. Алымы бөлінген и бір факториал, иә, f дислайк. Факториалды есептеу керек. Так, факториалдың алғашқы мәні бізде пусть будет f'тен 1 болсын. Алдымен факториалды есептеу алу керек f'тен. Міне, қай есептей берейік, иә. F'тен f көбейту i plus 1 көбейту i plus 2 десек. Так, 2 көбейту 3 болып кетеді. 2 болған кезде 3 көбейту 4 болып кетеді. Так, бұл дұрыс болмай қалады екен. Отдельно бір айнымалы құрып алайық. Допустим, бізде k тең 1 болсын. И k отдельно өсіп отырады. Так, 1, 2 көбейту 3. Потом 2 болады да, 3 көбейту 5. Яғни мысалы, қазір қараңдар, 3-тің факториалын табу үшін k тең 1 болады да, f тең 1 болады да, мынау көбейту 2 көбейту 3 болады. 5-тің факториалын табатын кезде k тең бізде 2 болып қалады да, 3-тің факториалы көбейту 4 көбейту 5 болады. Е, вроде дұрыс келе жатқан сияқтымыз. Біз бір. Так, бір тексеріп алайық тағы да. Так, сумма тең 0-ге тең. Алымы бөлінген f деп есептеп аламыз. Алымы бізде x-ка тең. X бөлінген 1 болады. Мынаның өзі шығады. Потом факториалды есептейміз. Иә, 3-ті есептеп қоямыз алдын ала. Потом алымын есептеп қоямыз келесі өрнектің. Келесі өрнектің. И келесі циклда өз соны пайдаланамыз. Екінші циклда. Не, вроде осыны шығарайық. Все. Print. Так, бізде 3 болған кезде қанша болды? 0,90 шықты ма? Enten. Так, не енгізіп отырмын мен? X па? 2-ні енгіздім, иә? Так, 1-де 11 дейді. Кажется, бір цикл артық кеткенбіз или бір цикл кем орындап жатырмыз. Так, бір аталатқы жазайық қайтадан. Так, 0, 1 бөлінген 1. Бірінші итерация. Екінші итерацияда. Так, мына жерде минус x куб шығады. Минус x куб шығады. Бөлінген f-тің факториалы. Яғни 3-тің факториалы шығады. Мынасын есептеп қояды үшіншісін. Так, мынаны дұрыс естіген жоқпыз ба? Так, 2 азайту 8 бөлінген 6.
Otuz ikiye bölünген 20. Birinci итерация. Екінші итерация. Үшінші итерация. Так, былай тексеріз лайк. Алымы қанша отқан шығарыз лайк. Алымы тем болады. Алымы. И F тем болады. Қанша? Окей. Давайте біз X2 дедік. 2 болды, минус 8 болды, 32 болды. А, F-ті дұрыс естеметр көрінді ма? 1, 6, 78 болып тұр. Бізде қанша? 1, 6, 120. Так, мұна дұрыс естеметр. 72 бұл 4-тің факториалы ма? Интересно, 4-тің факториалы ма 72 деген қана шықты? Катен 2 болады да 2 көбейту. 2 көбейту. Қайтадан 3 болып кетеді екен. То есть мынандай болып кетеді екен, қараңыздар. Көбейту 3, көбейту 4. И бізде 78 болып кетеді. 3 рет 2 рет есептеліп кетеді. Так, мына бір формула, значит, бізде былай істеуге болады. К 1 емес, К-ны 2 рет өсті деп қараса қалай болады? Үш көбейту төрт бес. Так, енді дұрыс болды. Қазір көрейік. Екі болды. Иә, екі сегіз жүз жиырма. Енді дұрыс болды міне. 0,93, 0,93. К плюс екі. Бұны ше бит былай жасасақ та болады. К-тен 2 көбейту ай десақ болады. И мына жерге тоже F-тен F көбейту К десақ болады. Тексеріп көрейікші. И болмайды екен. Былай істейік. К көбейту К плюс 1. Ой, К емес, мына жерде И. Иә, К екен. Жарайды, осылай істей саламын ба десем болмады. Так, мынау формуламыз дұрыс. Мынау дұрыс. Мынау дұрыс емес. Так, осындай. Демек, енді бізге масштабын өзгерту керек. Бізде енді 3 цикл емес. 4-теу, 5-теу, 6-теу, 7-теу орындалу керек. Так, 7 десек, бізде шығу керек. Ну, тексеріп көресі лайк. 2 болса, бізде типа нандай шығу керек. Так, оны тексеру үшін, давайте бір біреудің факториалын есептесе лайк. Давайте, 9-ның факториалы қанша болып тұр. Тоғызын факториалын есептеп көресілік. 1 көбейту 2, көбейту 3, көбейту 4, көбейту 5, көбейту 6, көбейту 7, көбейту 8, көбейту 9. 368880. Так, 1, 2, 3, 4,
2009 дәрежесі қанша болады? Екінің тоғыз дәрежесі 512. Тексеріп көрейік, бар ма ондай? 512-де 36288 болып тұр екен. Так, қаншашын циклда болу керек бізде? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесінші циклда болу керек. Так, бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші. Я, вроде дұрыс. Есеміз дұрыс деп санаймыз. Так, атлаққын алып тастайық. Мына екеу бізге керек емес. Так, окончательно біздің жауап сонда мынандай болу керек. Так, кеттік онда, иә. Келесі есеп бізде 24. Так, 24-ші есепте. Так, біз өткен жылы шығарып қоямыз. Просто ана қысқа вариантын жасап көрдік. Яғни біздің берілген мынау еді ғой. 103 1 бөлінген 103 плюс 101 деп аяқталатын. Біз просто қысқа вариантын жасап көрдік. Там, біз өткен жолы шығарып қойғанбыз мұны. Мен просто соны көрсете салайын. Бұны соңғы жағынан бастап есептеген дұрыс болады. Бұндай есептерді. Себебі соңғы жағы бізде не белгілі? Яғни 1 бөлінген 5 таба аламыз. Оны 3-ке қосамыз. Яғни 5-тен 2 санды азайтсақ 3 болады. Потом тура осы формула қайталанып жатыр. Қайтадан 1 бөлінген нан нәтижесі и 3-тен нені алып тастайды, тағы да 2-ні азайтып тастайды 1. Осылай қайталана береді. Мына жерде сондай мына. 1 бөлінген 103, 103-тен 2 санды алған 101. Потом тура осы қайталанады. 1 бөлінген дейді де, мына жерде не тұрады? 99 тұрады, иә, 101-ден 2-ні алып тастасақ. Потом 97 тұрады. Потом 95 тұрады, осылай кете береді. Так, сондықтан бірінші қықшамдалған формуланы жасап көрейік. Яғни мына формуланы. Егер біз оны тексере аламыз. Кәдімгідей өрнек жазсақ, бізде мынандай 0,76 шығу керек. Так, біз неден бастадық? 1 бөлінген 5-тен бастадық. N-тен бізде 3 болады. Яғни бөлшекті алып аламыз, қараңыздар. Бөлшек бір сан, айнымалы. 1 бөлінген 5 деп аламыз. N-тен 3-ке тен. N деп атқанымыз мынау. Енді цикл 0-ден үлкен болғанша дейміз. 0-ден үлкен болғанша. То есть, мына жақта 0-ден үлкен болғанша деген сөз мыналар ғой, мына. 0-ден кіші болып қалған кезде уже 0-ге тең болған кезде аяқталады есебіміз. Бөлшек тең болады 1 бөлінген n плюс бөлшек. Яғни 1 бөлінген 3 қосу 1 де 5. Міне. И мына формула қайталана береді. Потом n азайтамыз 2-ке. И есебімізді шығарсақ 0,76,19. Е, 0,76,19 тура осы шығады. Енді осыны не істеу керек? 103-ке өсіре салу керек. Мынаны 101 қыла салу керек. 0,76,15 шығады екен. То есть есеп шығарған кезде міндетті түрде не істеу керек? Тест жасап алу керексіздер бірінші. Яғни сіздер өздеріңіз қолмен тексере алатындай бірнеше тест жасау керексіздер. Потом сосын есепті жеңілдетілген упрощенный вариантта шығарасыздар. Яғни мынаның бәрін біз тексеріп жүру мүмкін емес қой, бізге қиындық туғызады. Сондықтан біз не істейміз? Ықшамдап аламыз да, кішкентай бір масштаб, кішкентай бөлігін, яғни тесттен жасай алатын бөлігін өткіземіз. Яғни алдын ала қолмен есептеп аламыз, потом өзіміздің құрған программамызды соны тексереміз. Егер сәйкес келіп жатса, онда есебіміз дұрыс деп санаймыз. Так, вроде бітті. 24-ші есеп бітті. Так, 25-ші есеп. Так, мыналар мен түсіндіріп кеткенмін, иә, есеп. 25-ші есепке көшейік, қарандар. Қандай еді бізде? Айтем бір.
Енді енгіземіз. Потом біздің циклымыз, сыртқа циклымыз бізде ен рет орындалу керек. Ешкі циклымыз бізде ен рет орындалу керек. Так, бұнда есепті біз там видео сабақта мен көрсетілгенмен қалай шығарғанымыз, е? Қараңыздар. Надеюсь, қараған шығарсыздар деп ойлаймын. Так, кетті жалғастырамыз. Қараңыздар. Мына жерде алдымен бір шығару керек, потом екі, потом үш екен. Бұның мәні, қараңыздар, сыртқы циклдың мәніне бірдей болып тұр. Ай деп шығарсақ. Бұны қалай таптық біз? Просто сыртқы цикл. Яғни сыртқы цикл мына бірге тең болады да, ішкі цикл осын бәрін шығарады. Потом сыртқы цикл орындалады. Потом тағы ішкі цикл орындалып шығады. Потом сыртқы цикл. И мынау шығып жатқан сандар бізде сыртқы циклдың санымен бірдей болып тұр. Е, сол үшін айды шығара саламыз. Тексеріп көрейік. Мысалы, n тең 5 болса бізде былай шығып жатыр. 7 болса, мысалы 7. Сұрақ болса қойсаңыздар болады. Надеюсь, сіздердің есептеріңізбен бірдей болып жатқан шығар. Так, 26. Давайте мына копи пастасын салайын. 26-да или 0 шығып отырады, или 1 шығып отырады. Ифті қолданып шығарудың бір жолы бар. Бір жолы мысалы былай істеуге болады. If мысалы итен қаран тақ болады, бір, потом жұп болады, тақ болады, жұп болады, тақ болады. Яғни ай бізде тақ болса, print не істейміз? Бірді шығарамыз. Болмаса, жоқ болса, нөлді шығарамыз. Давай, сан емес, былай істей берейік. Мына жерде солай істейік, символ ретінде шығарайық. Типа, бір жолы осындай, е? Бір, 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 нөл, нөл, нөл. 7 болса мысалы 1-1-1-0-0-0. Бір жол осылай шығаруға болады. Жарайды, кете берейік. Так, мынау бізде, давайте копияласылайк мынаны. Жоқ, бұны емес, мынаны копияласылайк. Басты диагонал, негізгі диагоналды шығару. Тоже if-пен шығаруға болады. Егер i мен j тең болып қалса, не істеуге болады? Бір деп шығаруға болады. I мен j бір деп болып қалса. Себебі мынау бірінші қатар және бірінші баған. Мынау екінші қатар және екінші баған. Үшінші қатар, үшінші баған. Төртінші қатар, төртінші баған. Яғни ай мен жи бірдей болып қалады. Ай мен жи бірдей болып қалған кезде біз не істейміз? Бір деп шығарады екенбіз. Қалған жағдайдың барлығында нөл деп шығарады екенбіз. Осындай.
Ay men жи бир деп окуган кезде деп чыгардык э. Жарайт, кеттик келесиге. Так, мынау эсеп туура осындай. Қараңыздар, бірінші қатар и 5. Ай тең 5 1-ге тең болған кезде G тең 5-ке тең болады. Ай тең 2-ке тең болған кезде G тең 4-ке тең болады. Ya, ай тең 3-ке тең болған кезде G тең 3-ке тең болады. Ай тең 4-ке тең болған кезде G тең 2 болады. То есть ай бізде өсіп жатса, G бізде не істейді? То есть G болғанда мынау G деген мына жердегі мән өзгеріп отыр. Кстати, мына есепті біз print қолданбайық. Шығаруға болады екен. Условиям былай қойға болады, иә? Айтем 1-ге тең болғанда G бізде N тең 5-ке тең ба? Ай тең болады. N минус G плюс 1 деуге болады. И былай істеуге болады. N плюс 1 минус G. Типа мынандай условия қоюға болады. Себебі плюс 1 деп жатырмыз, себебі G 1-ден басталатын болып тұр. Тексеріп көрейік қараңыздар. I тен бізде 1-ге тең болған кезде G бізде 1-ге тең болады. Мынада G емес екен, I болады екен. I болады екен. Тексеріп көре салайық. Мысалы 5 болған кезде. Түй, өзгермей қалды. Так, 10-ды көрейік. Или мынандай условия қойға болады. Давайте просто бите слайн. Мынандай условия қойсақ. I плюс G тем болса N плюс 1-ге. Себебі 1 қосу 5, 6 болады. N плюс 1, 6. Көрейік шығымды. 10 болған кезде. Бұл да шығып тұр мұны. То есть, или мынандай условия, или мынандай условия мұны. Түсінікті ғой, иә? Так, келесі онда.
Так, мына есепті. Давайте мына копи пасласлык. Копи, копи. Так, бұл жерде или бір деген санды шығару керек, или пробел шығару керек. Так, бізде қарап тұрсаңыздар. Қандай шарт қоюға болады? Бірінші қатарда және соңғы қатарда то есть I ten бір болған кезде және I ten n болған кезде тек бірді шығарады екенбіз. Және мынаны жақсы қалсақ болады. Және және емес немесе житен бір болған кезде немесе житен эм болған кезде бірді шығарамыз, қалған жағдайдың бәрінде тек пробел шығарады екенбіз. Тексеріп көрейікші, мысалы 5 деп көрейік. Бұл жерде негізі дұрыс шығарып тұр, просто мен мына жерде бір пробел тастап кеткен секілдімін. Типа мынандай болып тұрмын. 10 болса, мысалы 10. Түсінікті ғой. То есть ай тең бір болған болса, мынау ай ғой бізде. Ай тең бір болса, немесе ай тең n болса шарт қойып отырмыз. Немесе дейміз да. G'ден 1 болса, немесе G'ден n болса, онда 1 деген санды шығарамыз. Қалған жағдайдың бәрінде пробел шығарамыз деп тапсырма беріп жатырмыз. Так, түсінікті ғой. Так, келесі есеп. Үш бұрыш шығарамыз. Так, үшбұрыш шығару. Мына жерде қазір if else ешқандай керек емес. Просто мына жерде ай деп жазсақ та болады. Себебі бірінші қатарда бір рет шығару керек, екінші қатарда екі рет шығару керек. Яғни ішкі циклымыз біздің сыртқы циклдан асып кетпеу керек. Мына сыртқы цикл бізде бірінші болып тұр, айптен бірге тен. Демек ішкі циклдың айнымалысы жы бізде бірден аспау керек. Екінші итерацияда айтен бізде екіге тең болады, жы бізде не болу керек, екіден аспау керек. Яғни G бар уақытта айдан кіші болып отыру керек. Вроде осындай. Кеттік келесіге. Так, келесі есеп бізде 31 екен. Так, жерді үлкен деп не аламыз осы жерді? Ау. Жерді үлкен деп аламыз ба деймін да осы жерде? Типа айдан. Негізі, иә, бұл есептердің бәрі бірнеше жол бар шығарудың. Сәл ойланып отырып, бірнеше жолын табуға болады. Бұл да мысалы былай істеуге болады. Қараңыздар, біріншісінде қараңдар,
айтем бір болған кезде G N рет орындалды. Потом айтем 2 болса G 4 рет орындалды. То есть кері пропорционал болып тұр. То есть кері пропорционал деген сөз, но I мен G-ді бұлай орналастырсақ та болады қазір. Или бір определенный саннан азайтып отырсақ болады. То есть мына жерде қазір толық орындалады, потом бір санға аз орындалады, потом бір санға аз орындалады. Яғни мына жерде бір n деген сан бар да. И осыдан бір минус бір айда алып отырған секілді. Ай өскен сайын бізде G аз орындала беретін болады. Бізде бірден басталатын не істейміз? N плюс 1 деп алған дұрыс. N плюс 1 деп. Бірден басталғандықтан ғана. По-моему, осылай да шығарып көруге болады. Типа. Или тағы бір жолы бар, мысалы. I мен G-ді кейін қарап жұмыс еткізсек. I бізде мысалы. Мысалы, былай істеп көрейік. Шартты өзгертейік. I бізде мысалы. N-ға тең деп алайық. Мына жерде I бізде үлкен немесе тең бірге деп алайық. И мына жерде J бізде тағы да не I-дан кіші деп алайық. То есть бірінші қатарда толық орындалып шығу керек та J. То есть N болса N рет орындалып шығу керек. Ал I бізде не істеп отырады? Бір санға азайып отырады. Типа осылай істеуге де болады. То есть I мен G-ді біз кері пропорционал, яғни бір-біріне қарсы келе жатқан секілді келтіре аламыз. Или мынандай жаңағы бір санды аласыңдар да I азайып отырады. То есть бұндай есеп шығарған кезде былай просто былай қарайсыңдар. Мына жерде I, G екі ғана айнымалы бар ғой бізде қатысып отқан. I бізде қатарды беріп жатыр, G бізде ондай бағандарды беріп жатыр. Осы I мен G бізде сандар қалай өзгеріп жатыр. Просто былай елестетіп көріңдер, қағазға жазып көрсеңдер болады. I қаншаға тең болғанда G қаншаға тең болып жатыр. Одан кейін итерацияда I қанша болған кезде G қанша болады. Иә, какой-то бір закономерность табуға болады. И сол закономерностьқа қарап сендер шарт қоясыңдар. Иә, әртүрлі шарт жасауға болады. Возможно, сәл ойланып көрсең, тағы шартты басқаша құруға болатын шығар тағы да. Тағы бір шарттың түрін ойлап табуға болатын шығар. Так, келесі есеп, иә. 32. Егер сіздер бір нәрсе түсініп қалса, сұрақ қойыңыздар. Так, бұл жерде қараңыздар. Бұл жерде мына жерде пробел қойып отыру керек. Или мынандай ай құлақтық шығару керек. Собачканы. Или пробел шығарып отыру керек. Тура алдыңғы есепке ұқсайды. То есть бізге енді шарт қоюға тура келеді. Шартымызда мысалы мына жерде ешқандай пробел шықпайды. Мына жерде бір пробел шығып тұр. Мына жерде екі пробел, мына жерде үш пробел, мына жерде төрт пробел деген секілді. Яғни өзгеріп жатыр. Демек, мына жерде бір шарт қою керек. Қосымша шарт. Мынаны давай I тен N, G тен N деп өзгерте берейік. Мынаны былай істей берейік. Бізде бір квадрат секілді болып көрінсін. Қазір просто былай шығарып көре салайық. 5 деп иә. Типа бізде квадрат. Енді біз қазір мына жерден былай не істеу керек? Қиюымыз керек. Так, мына жерге енді шарт қоямыз қосымша. Егер қараңыздар, мына жерде біз қандай фигура астан қарап шығып отыр, иә? Так, мына жерде қараңыздар, 1 мен 1 болып қалады, 2.
Мынан былай істегім келіп тұр мен. Диагонал. Мына жерде главный диагонал тұр ғой бізде. Сол диагоналдан кішілер деп көрсеткім келіп тұр да. Там басқа бір жолдар бар мысалы. Типа мына жерде. Бізде мысалы ай қанша бір. Біз нарада былай істеуге де болады. Мен қазір басқа жолға шығарып көрейін. Типа алдын ала пробел жасауға да болады. Бірақ енді ол онша әдемі болып шықпайды. Типа ай минус бірге шейін. Мынау керек емес. Мынау. Мынау да керек емес. Типа k тең бір. While. Типа n. N азайту. I. То есть, на жерде плюс бір болғандықтан плюс азайту I. Типа осылай істеуге болады. K тен K плюс 1. Осылай да істеуге болады. Қазір көре салайықшы мен. 5. Типа мына шығып тұр. Есебіміз. Яғни қанша пробел бар санап аламыз. Сөйтеміз да сосын жұлдызша шығарамыз. Бұлай істеуге болады әрине. Бірақ енді сәл басқа шығып шығарғым келіп тұр. Мына жерде бір ғана шарт қою арқылы бір ғана while мен шарт тастауға болады. Мына жерде бізде главный диагонал бар. Ай, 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 мен жи. Ай мен жи тең болса. Мысалы былай істеп көрейікші. Ай тең болса жи деп. Біз главный диагонал шығару керек. Вроде шықты. Тип ай кіші жи деп. Типа осылай келтіруге болады мұны. Ай кіші тен жи деп келтіруге болады. То есть былай да шығаруға болады иә әрине. И мынандай бір ғана шартпен шығаруға болады екен. Ай кіші жи. Так. Тура осыған ұқсас тағы бір есеп бар. Мына бір есепті көрейік. Мына бір есепте енді тура осыған ұқсайды. Мынаны көшіре салайық қараңдар. Тоже мына қараңдар квадрат ретінде қараңыздар. Мына жерде жанама диагонал ретінде қараңыздар мынаны. Тура бағанағыдай ағай жи үлкен айдан деп ше. Сөйтіп шығарамыз типа. Бірақ мына жерде n қосылады да ол кезде. Помните, главный диагонал біз қайтып шығарған едік? Жанама диагоналды. Тем болса, n плюс 1 деген едік қой. Қателеспесем иә. Міне. Типа енді осының төменгі бөлігін шығару керек қой бізге. Яғни төменгі бөлігі қаяқ. Ой, керісінше.
Түсінікті ғой иә? Помните, жаңа главный термо былай тапқан едік қой? Сол болып тұр ғой енді. Егер осыдан он деп көрейік. Әйтпесе пробел шығарамыз деп. Бұны да мынандай жолмен де шығаруға болады. Алдын ала жаңағыдай бірнеше пробел қойып, сосын сол айқұлақты шығарамыз деп. Негізі мынау жол әдемірек та. Түсінікті ғой иә? Иә ағай. Давай келесі есеп шығарайық. А-дан Б-ға дейінгі палиндром сандарды тауып, экранға шығарып программа көрсетеді екен. Минус бірді шығарады. Солға да, оңға да бірдей оқылатын сан палиндром болады. Яғни кез келген бір санды енгіземіз ба? То есть А-дан Б-ға дейін. А-ны шек, бұл шектері жаңа А-дан бастап Б-ға дейінгі сандардан палиндром іздейміз. Палиндром деген сөз. Ну, былай істейміз ғой. Санды мысалы 23 болса, осы санды біз неге айналдырып аламыз? 321-ге айналдырып аламыз. Потом екеуін салыстырамыз. Екеуі тең ба, тең емес па? Тең болса, значит палиндром. Мысалы 101 деген сан палиндром бізде. Біз не істейміз бұны? Кері айналдырамыз тоже. 101. Егер екеуі тең болса, значит палиндром. Идеясы тоя. Яғни санды алып оны біз бөлшектеп кейін қарап айналдырып аламыз. Давай да сан деген бір айнымалы құрайық. Біздің санымыз осы болсын. А деген айнымалы енгізіп аламыз. Потом бұны енгіземіз. Келесі шекті, келесі шек арасын. Енді біздің циклымыз не істеу керек? А-дан бастап Б-ға дейін жылжу керек. Яғни Б-ға дейін тексеру керек. И каждый раз біздің А деген санымыз не істеу отыру керек? Бір санға артып отыру керек. Б-ға дейін жылжу үшін. Или былай істей салуға болады. Ай деген айнымалы құрамыз, оның алғашқы мәні А-ға тең. И а біз ай бізде не істейді? Бір санға арттырып отырады. Осылай істеген дұрыс шығар. Себебі а-ны біз өзгертпейміз. Енді осы циклдың ішінде біз санды кері айналдырып алу керекпіз. Помните, біз мынандай санды табу үшін былай істегенбіз. Плюс мысалы бізде а деген сан ба? Процент 10 деп тапқан болатынбыз. Санды кері сан табу үшін. Так, бізге енді каждый санның осылай теріс санын табу керек. Каждый раз. Сондықтан бізге тағы да ішкі цикл керек болады. Иә, тағы бір ішкі цикл керек болады. Бұл ішкі циклдың міндеті, қазір шартты ойлап табамыз. Ішкі циклдың міндеті санды кері қарап айналдырып отыру керек. Яғни кері санын табу отыру керек. Демек, мынаны біз мына жерге қойсақ болады екен, каждый раз. Так, санымызды пусть бізде n деп алайық. N деген санымыз бізде пусть айға тең болсын. Енді мына жерге шарт қояйық. N бізде 0-ге тең болмағанша деп. Мына жерде n болады, значит. И мына жерде санымыз бізде не істеп отырады? Қысқарып отырады.
Eğer aldık hesaplarda jağın sandap jikte turalı hesaplar çıkarğan bolsaňyzlar түшүнесиздер mi? Так, мынау бизде не істеп береді? Санымызды теріс қарап айналдырып береді. Потом тексереміз қараңыздар. Егер біздің санымыз, біздің жаңа кері айналдырған санымыз тем болатын болса, бұрынғы оригинал санға, біздің оригинал санымызға неге тең? Айға тең ғой. Ай себебі адам басталып отыр. Потом а плюс 1, а плюс 2, потом а плюс 3 деп кете береді. Тең болатын болса, онда не шығарамыз дегені? Просто палиндромда тауып шығарады екен ғой. Просто онда не істейміз? Экранға санды табамыз. Просто айты шығарамыз болды. Бір қатарға шығара берейік. А егер таппаған болса дейді, онда минус бір шығару керек. Давайте мына бір тағы бір айнымалы құрайық. Мысалы, бір find деп айнымалы құрайық. То есть, ешкі ғана нәрсе тапқан жоқпыз деп. Егер мынауны тапқан болған болса, біз не істейміз? Find it, then true деп жүреміз. Егер еш нәрсе шығармаған болса, циклдың сыртында тағы шарт қоямыз. Если not find it, егер вообще табылмаған болса, not find it. Онда print минус бір. Минус бір. Тексеріп көрейік. Мысалы, оннан 50-ге дейін сандарды қосып көрейікші. Оннан 50-ге дейін деп. Оннан 50-ге дейін. Так, 11, 22, 33, 44. Палиндром ол бізде, палиндром. Сол жағынан оқысақ та, оң жағынан оқысақ та бірдей. Мысалы, 10-нан 500-ге дейін деп көрейік. Бәрі мен палиндромдар. Яғни сол жағынан оқысаң да, оң жағынан оқысаң да бірдей сан шығады. А егер вообще палиндром жоқ, аралықты алып көрейік. Мысалы, 12 мен 20-ның арасы. Палиндром жоқ қой? Палиндром жоқ. Значит, минус 1 шығады. Қараңыздар, не істедік? А мен бұны енгіздік, иә? Бұл біздің жаңа палиндромды іздейтін екі шекара. Адам бастап, Б-ға дейін. Ай деген бізде циклді басқаратын айнымалы. Алғашқы мәнің А-ға тең деп алдық. Яғни аға тең деп алдық. Себебі ай адам бастайды да бұға дейін жылжып отырады. Каждый раз не істейді? Бір санға артып отырады. Пока бұға жеткенше. Бұға жеткен кезде тоқтайды. Демек ай бірінші мәні аға тең, потом а плюс 1-ге тең, потом а плюс 2-ге тең осылай кете береді. Енді мына жерге сан деген нәрсені құрып алдық. Бұл сыртқы циклдің ішінде байқасаңыздар. Сыртта тұрған жоқ. Себебі сан не істейді? Біздің санымызды төңкеріп қайтадан құрып береді. Яғни мынау ішкі циклдың міндеті. N деген айнымалы құрып алды, ол не істейді? I деген санды алып алады. I бізде қаншаға тең? Бірінші шығылайды аға тең, потом A плюс 1-ге тең, осылай кете береді. Санды алып алады копиясын. Сөйтті N 0-ге тең болғанша деп, мынау екі формуланы пайдаланамыз. Біздің санымыз теріс қарап шығады. То есть мынау сан егер оригинал санға тең болса, значит, оны экранға шығарамыз. Және find it деген қосымша айнымалы құрып алдық. Ол не үшін қажет бізде? Вообще егер палиндром болмаса ше.
Сол үшін бастапқы мәні оны істеп алдық, false істеп алдық. Егер мынау шарты орындалған болса, палиндром саны бар болса, значит, оны true деп өзгертіп жібереміз. Енді цикл осылай барлық адам бұғайын жылжып отырады да, біз барлық палиндром санды тауып шығамыз. Егер палиндром саны жоқ болса, то есть мынау бізде false болып қалатын болса, true болмаса, онда не істейміз? Not find it, егер табылмаған болса. То есть мына жерде false болса, not false не болып кетеді? True болып кетеді да, мынау орындалады. Сондықтан минус бір шығады. Түсінікті ма? Жақсы. Так, соңғы кесеміз. Сонымен ух дейміз. Так, N және M сандарын екеуінде кездесетін цифрларды тап. Егер екеуінде де кездесетін ортақ цифр болмаса, экранға минус бірді шығар. Бұл да қараңыздар. Тура мынау есепке ұқсайды негізі. M'da не істеп отырады? Жіктеп отырамыз. И каждый раз цифрларын салыстырып отырамыз. Так. Давайте шығарайық. Энді енгізіп алайық. И Энді енгізіп аламыз. Сыртқы циклді былай істеп алайық, қараңыздар. While пока N нөлге тең болмағанша деп тексерейік. И ішкі циклді да былай істейік. While пока M нөл болмағанша деп тексерейік. Мысалы былай істеп жатырмыз ғой. Допустим, бізде 125 деген сан болсын и 35 деген сан болсын. Біз мына жерден бір цифрды алып аламыз да, мысалы бір. Сөйтіп ол бір мына 35-тің ішінде бар ма, жоқ па, соны шығарамыз. Негізі бұны более оптимальным шығаруға болады. Иә, ол үшін жаңағыдай. Цифрларды алып, бір коллекцияға салуға болады мысалы. Жиын деген коллекция бар, листқа салуға болады, массивке секілді. Сосын бар тексеріп отыруға болады. Негізі солай шығарған дұрыс. Солай шығарған дұрыс. Енді пока біз ол темалар өткен жоқ, біз массив, жиын дегендерді. Сондықтан біз енді более грубый жолмен шығарып көреміз. Яғни сондай бір дөрекі, бір қарапайым жолмен. Яғни бір цифрды бөліп аламыз да, мысалы. Сол сан мына цифрлардың ішінде бар ма, жоқ па, соны салыстырып отырамыз. Егер бар болса, экранға шығарып отырамыз. Мысалы, санды аламыз. 10 қалдығын таптық. Е, соңғы санын тауып алдық. Соңғы санын тауып алдық. Сөйтеміз де, мынаның ішінде не істейміз? Қайта-қайта бөле береміз. Е, негізі бұл оптимальный емес. Алдын ала айтып қояйын. Оптимальный емес. Бірақ қазірге осы болады бізге. Сөйтеміз де, давайте мынаны просто NQ дейін, NQ. Стоп, түсінікті үшін. А мына жерде MQ дейін. M бөлінген 10. Сөйтеміз, егер NQ бізде тең болса MQ-ға, не істейміз, экранға шығарамыз. Қайталанатын цифрды. NQ-ді шығарасылай, е?
қайталады ғой NQ шығара саламыз. And и біз M-ді не істеп отырмыз керек? Кішірейтіп отырмыз керек. Қысқартып отырмыз керек та. Себебі біздің шартымыз сондай қойып қойдық қой. Пока 0 болғанша не істейміз, тек сере бер деген секілді. Негізі былай істеген дұрыс еді. Типа M copy деп аласыз да. M деп. И мына жерде M copy. Типа осылай. Копи деп кетті. M copy. Ну, енді сіздер басқаша атты қоясыздар ғой өздеріңіз. Все болды. Енді мына жақты. N бізден не істеп отыру керек? Азайып отыру керек тоже. Себебі шартымыз бізден не тұр? N 0-ге тең болғанша деп. Бұның копиясын алмасақ болады, себебі N-ді біз қайта-қайта қолданбаймыз. Ал мына M-ді біз қайта-қайта қолданып отырмыз. Мына жерде M өзгеріп отырады, кейін ішкі цикл қайтадан орындалған кезде копияны қайтадан алып отырады да. Мына жерде қазір просто не істеп береді? Бізге цифрлар шығарып береді. Яғни 125 деңгізейік и 35 деңгізейік. Бізге 5 шығарды. Мысалы 12 345 деңгізейік. Мысалы 236 деп еңгізейік келесіне. Бізге 3-ті 2-ні шығарып берді. Яғни қайталанатын цифрлар. Енді есепте бірақ қараңыз, егер 2-екеуінде де кездесетін ортақ цифр болмаса, онда минус 1-ді шығар дейді. Тура алдыңғы жолмен жасаймыз, иә? Yep, find it деп істеген едік қой. False деп. Ешнесе табылған жоқ әлі. А егер демек табылған болса, мына жерде не істейміз? Find it-ті true қойып жібереміз. И барлық мына циклдың бәрі аяқталған кезде тексереміз. Егер not find it болса, то есть еш нәрсе табылмаса, онда не істейміз? Print минус 1. Print минус 1. Қайтадан тексеріп көрейік. Мысалы, бізде 125, типа 12345 шықты. 237 деп енгізіп көрейік. 237. 3-2 шықты. Енді 123. 456. Минус 1 шығады. Бұл жерде не үшін не оптимален деп жатырмын? Себебі мынау санды алады да қайта-қайта бөле береді. То есть мынау дұрыс мақұл. Бір санды бөліп шығады. Сөйтеді да оны не істейді? Мынау санды қайта-қайта бөліп тексере береміз. То есть бір бөлінген санды қайталан тексере береміз. Е, сол жер оптимал емес. Бұны оптимальны қылу үшін жаңағыдай массивті ма пайдаланған дұрыс болады. То есть бір рет бөлшектеп, оны бір массивке сақтап қойып, сосын оны қайта-қайта тексеріп, сонымен салыстырып отқан дұрыс болады. Пока бізге осымен осылай шартқан дұрыс болады. Сонымен бүгінгі барлық есеп шықты. 35 есеп шығардық. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Кейін записті қайтадан тексеріп көріңіздер. Сұрақ бар ма, біздер жігіттер? Жоқ, ағай, сұрақ. Ағай, ана, алдыңғы записпен қосып саласыз ғой. Алдыңғы записті алып қойған ғой. Мына соның жалғасы. Болды, жақсы онда.
мынаны кейін ертең салып қоямын, иә? Ха, сау болыңыз, ағай. Жақсы, онда.